таң ерте тұрып, бір сағатында математика пәніне арнаймын, сосын бір сағатында әдебиет пәніне арнаймын, сосын қазақ тіл пәніне бір сағатында арнаймын. Ой, сәлем достар, қалдарың қалай? Көңілдерің жақсы ма? Ақ сандық, көк сандық бағдарламасына дайынсыңдар ма? Ендеше көңілдерің көтеріңкі болсын, себебі біздің ойынымызда көңілдері көтеріңкі достарымыз ғана жеңімпаз атаналады. Достар, бізге хабарласыңдар, ойынымызды бастаймыз. Мен сендерге қоятын осы бір сұрағым болып тұр. Мысалы, қазір сабақ басталды, я? Мұғалімдер үйге көп үй тапсырмасын береді. Жалпы осы үй тапсырмасын қай уақытта орындаған дұрыс? Сендердің ойларың қандай? Мысалы, кейбіреулері таңертең ерте тұрып, таң саат 5-те оянсақ, бойымыз сергек болады деп жатады, я? Ал кейбіреулері мектепте орындап тастайды, біреулер мектептен келген соң. Жалпы қайсысы дұрыс? Маған хабарласып, өздерінің ойларыңды бөліссеңдер болады, достар. Біздің байланыс телефонымыз 95 55 88 95 55 99, Астана қаласының коды 71 72. Ал достар, мен сендерге бүгінгі ойының басты жұмбағын айтайын. Дайынсыңдар ма? Ендеше мені мұқият тыңдаңдар. Әжем уыстап сығып, далада кептірген қатты әрі тәтті дәмін кім бар жеп көрмеген? Достар, ойланыңдар. Хабарласқанда маған жауабын айтасыңдар, я? Біздің байланыс телефонымыз 95 55 88, 95 55 99. Ал достар, мен ортаға алғашқы қонағымызды шақырып, онымен танысайын. Әнеки өзі де келе жатыр. Сәлем! Ортаға тұра ғой. Есімің кім? Гүлназ. Гүлназ. Жасыңыз нешеде? 9-ға толдым кеше. Кеше 9-ға толдың, я? Мәссаған, кеше ғана Гүлназ 9-ға толыпты. Бәрекелді. Сені өткен туған күнмен құттықтаймыз. Сабағыны жақсы оқи, арманыңа жете қой. Ал Гүлназ, сен демек 2-ші сынып оқисың, я? Жоқ, 3-ші сынып оқисың. Ал таңертең ауысымда оқисың ба? Әлде түскі ауысымда? Демек түскі ауысымда оқисың сен, я? Үй тапсырмасын сен қай уақытта дайындайсың? Сабақтан келе салысымен. Сабақтан келе салысымен, бірден, я? Тамақ ішпейсің, бірден сабақ орындайсың ба? Неге? Себебі бізде мектепте өзі тамақ береді. Демек сен мектептен тамақтанып келесің, е? Жақсы. Сөйтіп үйге келіп бірден сабақ оқисың, е? Ойын ойнамайсың, теледидар қарамайсың. Керемет, қызық, жарайсың. Кейбір балалар, мысалы, таңғы сағат 5-те тұрып сабақтарын оқиды екен. Сен соған келісесің бе? Неге? Себебі бір жағынан мен ерте тұрып өзімді әуре қылғым келмейді, ал екінші жағынан азанда тұрып, сабақты оқығанда ұйқың келе береді ма? Жарайсың. Ал енді ойынымызды бастайық. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық. Ақ сандықты таңдаймыз, иә? Жарайды. Ақ сандықты ашайын. Мәссаған, ішінде тапсырмалар жоқ. Демек сен өзінің өнеріңді көрсетуің керек. Сол кезде бәлкім ішіне тапсырмалар шығатын шығар. Қанекей? Мен үш бақытым деген өлең. Үш бақытым, жарайды, достарымызға қарап оқып береге. Ақыным Мұқағали Мақатаев, ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбат тұрақ алтыннан нарқым менің. Бақытым бар, ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тілімнен тілім дедім, кей-кейде дүниеден түңілсем де. Қасетті тілімнен түңілмедім, бақытым бар үшінші отан деген, кім мықты десе біреу отан дерем. От сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы отал менен. Бәрекелді, жарайсың, достар. Осы үш бақытымызды қадірлейге, жарай ма? Ал енді мен сандықты ашып көрейін. Ішіне тапсырмалар бар мекен? Кеттік. Сонымен, мінекей, тапсырмалар бар екен. Сонымен, бізде бірінші тапсырма мақал мәтелді жалғастыру керек. Дайынсың ба? Дайын болсаң, кеттік. Отан елдің анасы? Ел жердің анасы. Ел ердің анасы де, е? Жарайды, сенің жауабыңды қабылдаймын. Қоржыңда бір ұпай. Сонымен келесі тапсырма жұмбақ. Үстім жолақ, тісім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсармын. Өзің айтшы, қайсаңмын? Тағы да берет оқимын. Үстім жолақ, тісім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсармын. Өзің айтшы, қайсаңмын? Санда? Жоқ, қайсы аңмын? Зебра ма? Үстім жолақ, жоқ, үстім орақ, күшім молақ, барып тұрған қайсым. Дұрыс айтасың, жолбарыс. Мұқият бол, е? Келесі тапсырма, жаңылтпаш. Жаңылтпашты мүдірмей оқуымыз керек. Кеттік. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Тағы да бірет оқимын. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Инелік илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Енді осының тағы жыламырақ айтып берейік, е? Инелік илеуін иіскемейді. Илеуді иленбейді, итбалық итмұрынды иіскемейді. Жарайсың, сенің жауабыңды қабылдаймын, себебі сен бірден есінен сақтап алдың, бірақ сәл-сәл жынты қосу керек еді, е? Басы жұмбаққа жауабымды айтсам болады ма? Басы жұмбаққа жауабымды айтсам бола ма? Айта ғой. Құрт. Қарт дейді, е? Жарайды, сені жауымды қалдайым. Тоқтай тұр, тоқтай тұр. Ойымыз аяқталған жұққа. Қайда кетіп бара жатырмыз? Құрт деп айттың, е? Мен сені жауымды қалдаймын. Ол жауапты біз ойының соңында бірге білетін боламыз. Жарай ма? Келгеніңе рахмет. Менеке бізге қонаққа келіп, біздің алғашқы жеңімпазымыз атандың. Саған көп-көп рахмет. Болашақта көп жаңылпаштар жаттап жүр. Жарай ма? Рахмет, сау бол. Сау бол. Ал, достар, бізге хабарласындар. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99, Астана қаласының коды 71-72. Ал, достар, басты сұрақты мен сендерге тағы да бір рет қайталап өтейін. Үй тапсырмасын қашан орындаған дұрыс? Қалай ойлайсыңдар? Қайсы дұрыс деп ойлайсыңдар? Маған хабарласып, айтып беріңдерші, достар. Сендердің қоңырауларыңды күтемін. Ал, басты жұмбағымыз болса, әжем уыстап сығып, далада кептірген, қатты әрі тәтті дәмін кім бар жеп көрген? Достар, хабарласындар, жауабын білсеңдер. Ал, маған хабарласқан досымыз бар екен. Қабылдайын. Алло, сәлем. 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 Есімің кім? Ахмардан. Кім? Ахмардан. Ахмаржан, қай өңірден хабарласып тұрмыз? Қызылорда облысы, Шел ауданы. Жарайсың, Шахмардан. Жасың нешеде? 8-де. Бәрекелді. Демек, сен 2-ші сыныпта оқисың, е? Шахмардан. Жоқ, 3-ші сыныпта. 3-ші сыныпта. Сен таңғы ауысымда оқисың ба, әлде түскі ауысымда ма? Түскі ауысымда. Түскі ауысымда. Ал сенің үй тапсырмаларын таңертең оқып алатын шығарсың, е? Иә. Жарайсың. Ал неге таңертен? Шахмардан, неге таңертен сабақтарында оқисың? Сабақтан кейін бірден орындауға болмай ма? Олар сұрақ. Иә? Азырына оқығаным жақсы ғой. Демек, таңертен оқығаным жақсы ғой дейсің, ә? Өйткені біздің бойымыз, денеміз демалып, сергек болып тұрады, иә? Сол көзе есте сақтау қабілеттерімізде жақсы жұмыс дейді, е? Е. Таңертең нешеде тұрып оқисың үй тапсырмасын? 8-де. 8-де тұрасың ба? Жарайсың. Бәріне үлгересің бе сабаққа дейін? Е. 5-тік бағалар алатын шығарсың, е? Е. Жарайсың. Шахмардан, сонымен ойымызды бастайық. Қай сандықты таңдаймыз? Көк сандық. Көк сандық. Кеттік, көк сандықта шамыз, тапсырманы аламыз. Сонымен, бізде бірінші тапсырма мақал мәтелді жалғастыру керек. Кеттік, мен оқимын. Сабыр түбі. Саралтын. Саралтын, дұрыс. Бірден тауып алдың, жарайсың. Жұмбақ. Кеттік, ақ отаудың есігі де жоқ, тесігі де жоқ. Бұл не болды екен? Жұмыртқа. Шахмардан, бұны да сен бірден тауып алдың. Жарайсың. Ені жаңылпаштан сүрініп қалма. Кеттік. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көп бор бар. Тағы да бірет оқимын, мені мұқияттыңда. Сыныпта ақ бор бар, көк бор бар, көп бор бар. Кеттік. Сыныпта ақ бор бар, көк бар бар, көп бор бар. Тағы да бір рет мүдірме енді оқып бере ғой тезірек. Ақ бор бар, көк бор бар, көп бор бар. Жарайсың Шахмардан, бәрекелді. Біздің екінші жеңімпазымыз атандың, хабарласқаныңа рахмет. Ал Шахмардан, бүгінгі ойындағы менің жасырған басы шымбақта жауабым бар ма? Ол не болып деп ойлайсың? Қайталап жіберейін. Қайталап жіберейін. Әжем уыстап сығып, далада кептірген қатты әрі тәтті дәмін кім бар жеп көрген? Құрт. Құрт деп ойлайсың, е? Жарайды, сенің жауабымды қабылдайын, оны ойының соңында білетін боламыз. Рахмет, Шахмардан, хабарласқаныңа сау бол. Достар, хабарласынар, Шахмардан бізге хабарласып, жеңімпаз атаны білгірді. Біздің байланыс телефонымыз 95-55-88, 95-55-99. Сендердің қоңырауларыңды күттемен. Ал дәл қазір ортаға келесі қонағымызды шақырайық. Келе ғой. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Айару. Айару. Жасыңыз нешеде? 6-да. 6-да. Демек сен бірінші сыныпта оқисың, е? Иә. Ұстазының есімі кім? Алмагүл Жалғасбайна. Алмагүл Жалғасбаевна, е? Бәрекелді. Ұстазыңа сәлем жолдасаң болады. Сәлем де. Сәлем. Жарайсың. Ал, сен түскі ауысымда оқисың ба, әлде таңертең ауысымда оқисың ба? Түнде оқимын. Жоқ, мектепке сен азанда барасың ба, әлде түсте барасың ба? Таңертең. Таңертең барасың, е? 7-де тұрасың, е? Ал сен үй тапсырмаларын қай уақытта орындаған дұрыс деп ойлайсың? Сен үй тапсырмасын қай уақытта орындайсың, мысалы? Үйге келгесін, таңғасын ішем, сосын орындаймын. Сосын бірден орындайсың, е? Тамақшы болын бірден орындайсың. Далаға шығып, достармен ойнамайсың да? Сабағымды оқып болғасын ойнайым. Сабағыңды оқып болғансан ойнайсың, е? Жарайсың, қандай ақылдысың. Ал, бүгін бізге қандай өнер дайындап келдің? Ән айтам. Ән айтады екен. Тыңдайық, достар. Айта қой. Ғажайып түс көрдім. Таныптан мен бүгін. Ертегі әлемнің қызығында жүрдім. Нұрына шомылдым бүгін. Жұлдызай көрген. Әдемейден еткен. Құстары сөйлейді. Бұлттары тербейді, мен оянып кеттім әттен. Ертегілер, ертегілер, неге мені еппедіңдер? Әлемдегінің ғажап күйін шертпедіңдер сендер. Жарайсың, керемет ән орындап берді бізге. Ал саған үй тапсырмасына орындауға кім көмектеседі? Анам. Анаң көмектеседі, е? Ал анаң мақал мәтелерді жаттатқызды ма? Аха, екеу. Екеу? Айтып берші, қандай мақалдар білеміз? Қане? Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Туған жердей жер болмас, туған елдей ел болмас. Жарайсың, екі мақал біледі екен. Ал біздің мақалдарды табылады ма екенсің? Ойымызды бастайық, сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ сандық әлі көк сандық? Көк. Бірден көк сандық, е? Жарайды. Көк сандық. Тапсырманы алайық. Сонымен кеттік. Бізде бірінші тапсырма мақал мәтелді жалғастыру керек. Достар, сендерді ойынға қосылып отырыңдар. Мен оқимын. Кеттік. Күш білімде. Білім кітапта. Білім кітапта. Бірден тауып болдың. Жарайсың. Сонымен келесі тапсырма жұмбақ. Алыстан қарасам әппақ, татып қарасам тәттәқ. Ол не болды екен? Қант. Қазы қараймын. Мәссаған, достар, дұрыс. Қант. Екінші тапсырманында бірден тауып алдың. Қызық. Сонымен үшінші тапсырма жаңылтпаш. Шын еңбекшіл, өрмекші, өрмекші шын, өрнекші. Тағы да бір рет оқимын. Шын еңбекшіл, өрмекші, өрмекші шын, өрнекші. Шын. Кеттік. Тағы да бір рет оқимын, е? Сен тыңдай қой. Шын еңбекшіл, өрмекші, өрмекші шын, өрнекші. Сонымен? Шын. Шын еңбекшіл. Шын еңбекші. Өрмекші. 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 Шын. Шын. Өрнекші, е? Өрнекші. Енді тағы да осын тезірек қайталап шығамыз, е? Айта ғой. Шын. Шын. Шын еңбекшіл. Шын еңбекшіл. Өр. Өрмекші. Иә, сосын? Өрмекші. Сосын? Өрмекші. Өрмекші. Шын. Шын. Өр. Өр. Өрнекші. Өрнекші. Аяро, ақ сандық, көк сандық бағдарламасына келіп, бір жаңылпы жаттап алды. Жарайсың, бірақ ойымызды өшерден тоқтатамыз, өйткені сен мүдірмей қайталай алмай қалдың. Көңілгіңді түсірме, бізге келген рахмет, мақал мәтелі таптық, жұмбақты да таптық, е? Үй тапсырмасын жақсылап орындап, бестік баға алып жүре ғой, е? Рахмет, сау бол! Сау бол! Достар, ойымызды жалғастырамыз, хабарласыңдар. Мен байланыс нөмірі тағы да қайталап өтейін. 95-55-88, 95-55-99. Астана қаласының коды 71-72. Достар, сендердің қоңырауларында асыға күтемін. Хабарласыңдар. Мінеке бізге хабарласқан досымыз бар екен. Қабылдайық. Алло, сәлем. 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 Есімің кім? Мансұр. Кім? Мансұр. Мансұр, қай өңірден хабарластырмыз? Мансұр. Мансұр, есімді естідім. Қай өңірден хабарластырмыз? Ақтөбе. Қалай? Ақтөбе, е? Мансұр, ойымызды бастамай тұрып, сен теледидардың даусын азайт. Бізбен телефон тұтқасы арқылы сөйлес. Ақтөбе. Жарайсың, Ақтөбе. Иә, Мансұр, естідім. Теледидардың даусын азайттық па? Азайтамыз. Сол кезде біз бірімізді жақсы естейміз. Енді ойымызды бастауға болады. Сонымен қай сандықты таңдаймыз? Ақ. Ақ сандық, жарайды. Ақ сандық, ақ сандық. Кеттік. Сонымен бірінші тапсырма бізде мақал мәтел. Кеттік. Сен жалғастырып көр, мен оқимын. Балапан ұяда не көрсе? Мансұр? Қалай болады? Балапан ұяда не көрсе? Мансұр? Ұшқанда соны өреді. Ұшқанда соны алады, е? Жарайсың, жауабымды қабылдаймын. Келесі тапсырма жұмбақ, тезірек жауап берейік. Ұрмай, соқпай жылатады, әркім бірақ ұнатады. Ол бізде не болды? Ұрмай, соқпай жылатады, әркім бірақ ұнатады. Сонымен? Жуа. Қалай? Жуа. Біз оны пияз дейміз, е? Дұрыс, жарайсың. Әрине, ол бізде пияз жуа болады. Қабылдаймын. Соңғы тапсырма жаңылтпаш. Кеттік. Кермеде тұр 40 кір қыстырғыш. 40 кір қыстырғышқа 40 қыз келіп кір қыстырды. Тағы да бір рет оқимын. Мұқият бола ғой, Мансұр. Кермеде тұр 40 кір қыстырғыш. 40 кір қыстырғышқа 40 қыз келіп, кір қыстырды. Сонымен, Мансұр, дайын болсаң, қайдалай қой. Кеттік. Сәл, күрделі жаңылпаш сияқты. Мансұр, мен саған таңда бір қайталай. Кермеде тұр 40 қыстырғыш. Иә, кермеде тұр 40 кір қыстырғыш. 40 кір қыстырғышқа 40 қыз келіп, кір қыстырды. Кеттік, басынан қайталаймыз, иә, Мансұр, айта қой. Мансұр? Мансұр? 40 қыстырғышқа 40 қыз келді. Өкінішке орай, Мансұр, сен бұл жаңылпашты қайталай алмадың. Бірақ мен саған жеңілдік жасаймын. Егер сен бүгінгі жұмбақтың, басты жұмбақтың жауабына дұрыс жауап берсең, жеңімпаз атанасың. Сонымен, Мансұр? Мен саған басы жұмбақты бір оқиын, ал сен тауып көре ғой, е? Кеттік, әжем ұстап сығып, далада кептірген, қатты әрі тәтті дәмін кім бар жеп көрген? Мансұр, қалай ойлайсың? Бұл жұмбақтың жауабы қандай? Мансұр? Құрт деп ойлайсың, е? Жарайды, Мансұр, сенің жауабымды қабылдаймын, оны ойын соңында білесің. Хабарласқаныңа рахмет, әзірге сау бол. Достар, бізге берген уақыт осымен аяқталды. Бүгінгі басы жұмбақтың жауабын мен сендерге айтайын. Ол бізде құрт болатын. Бізге хабарласқан достарымыз, бізге дұрыс шоппен достарымыз, бүгінгі жаңа жеңімпаздарымыз бар. Мен олардың есімдерін атайын. Олар бізде Гүлнәс, Шахмардан. Біз сендерді жеңістермен құттықтаймыз. Жарайсыңдар. Келесі жолы тағы хабарласып, сұрақтарға дұрыс жауап беріп, тапсырмаларға дұрыс жауап тауып, жеңімпаз атануға асығыңдар достар. Мен сендерді келесі бағдарламада күтемін. Әзірге сау болыңдар.